Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен керемет подлеп дайындаймыз. Ол үшін бізге 1 пияз, 4 сосиска, укроп, 2 стакан су, томат, ұн қажет. Пиязымызды кубик қылып, сосискамызды домалақ етіп турап аламыз. 2 стакан суымыздың біріне 2 шай қасық томат салып, жақсылап араластырамыз. Ал екіншісіне 2 шай қасық ұн салып, жақсылап біркелкі масса болғанша араластырамыз. Заттарымызды осылай дайындап, май құйылған қызып тұрған табамызға пиязымызды салып 2 минуттай жақсылап қуырамыз. Үстінен туралған сосискаларымызды салып, тағы да 2 минуттай араластырып отырып қуырамыз. Қуырылған сосискамыздың үстіне томат қосылған суымызды қосып араластырып қайнағанын күтеміз. Қайнаған соң үстінен ұн қосылған суымызды қосып араластырып, тағы да қайнатып аламыз. Қайнаған соң туралған укроп, дәміне қарай тұз, бұрыш, өз қалауларыңызша дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Жақсылап қайнағанша араластырамыз, бетін жауып, астын өшіріп, 5 минутқа қалдырамыз. Дайын болған гарнирімізді күрішпен немесе пюремен ұсынсаңыздар болады. Ас болсын.